Тағы да бір түсеміз деп алып бара жатыр, в общем. Келіп, мені алып кетіп бара жатыр. Жақын жерде бір отельде түсірілім болады дейді, соған бара жатырмыз. Негізінен 5-те менің пойызым деп айтып едім, үлгермеймін, бара алмаймын, уақыт жоқ деп. Жүріңізші, жүріңізші, пожалуйста, бір сағат уақытыңызды аламыз, еще ақша төлейміз, анау мынау деп алып бара жатыр да. Әңгіме ақшасында емес, әңгіме деген сол қызығында болып тұр ғой маған деген. Маған да керегі сол ғой. Сіздер менің орнымда не істер едіңіздер? Видеоның астына комментарийға жаза кетіңіздер өздеріңіздің ойларыңызды.